Ağa kalay istep amandasın ja Qasım ağamız aytıptı. Senin ölöңдөрүңдү окудум депти. Ой тоба Қазақтан да осындай жақсы өлең жазатын қыз шығады екен ау деп тамсандым, риза болдым. Енді Жаңақорға емделуге кетіп бара жатырмын, арнайы жағдайын білейін деп кеп тұрмын қызым. Мен енді денсаулығыма байланысты емделуге кетіп баратын, мен бөгелмей жүрейін депті. Сол жақ Қамби апамыз айтады, кетейін деп тұр дейді да. Енді Қасымға сен күнге үйге кеп тұрған жоқ қой? Иә. Үйге кіргізейін деп айтты, аға қыздың жаманы атқа шөп салуға жарайды деген, үйге кіріңіз, шай ішіңіз деген ғой. Сол айтты, сен өзің анау шымшық құсап биікте қонақтапсың, 3-ші ма 4-ші этаж. Мен мына аяғым жүруге жарамайды шырағым. Мен қазір анау гауфиіп денем тұрғанмен, мен бұрынғы күш қуат жоқ қазір менде. Аяғым жүруге жарамайды, мен жүре берейін қызым деп. Кетейін деп тұр дейді да, енді Ханбибі апамызда характер бар ғой, түс деп айтпайды. Қызда енді ол жа характер бар қызда. Сөйтіп Қасым ағамыз талаптан қорып, не деп атыр деген ғой, түс деп атыр сізге деп. Түс арқалап барам өзім деген ғой. Түрі бұзылып кетті дейді ана кісінің ше. Не деп атыр деп, арқалап барам деп атырсыз деген ғой. Сөйтіп ана кісі есікті ашты дейді ғой былай. Таяғы түсті дейді, таяқтың артынан аяғы түсті дейді. Содан демейін дегенім қолын бүйтіп қағы жіберді дейді. Ана сөзге намыстанды дейді да. Сөйтіп ана жерге есіктің алдына барып тұрып, е Алла жәрдем бер деп айқайлады дейді. Анау бес этаж сықырлап кеткендей бір әсер болды дейді да. Сол жаңа бір орындыға әкеліп демейін дегенім кет депті. Бесінші этажға шығып кет дейді ғой жаңа. Сөйтіп барып жаңағы дастарханға барып отырды дейді. Сол намыстанып шығып кетті дейді да. Соны жаңа Ханбибі ағамыз айтады, намыс өлмейді екен егер ол адамда болса дейді. Сон бір кезде күліп айтып жатыр дейді, мен намыстанып 5-ші этажға шығып кеттім, мен қайтып түсемін деп айтады дейді. Сөйтіп сол жерде қонақ болып дәм татып батасын беріп аттанды дейді да. Намыс деген осы.